Сіз қадірлі телекөрермен, Атырау телеарнасының эфирінде әлеумет қоғамдық саяси бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Лаура Кесметова және студия қонағы техника ғылымдарының магистрі Сәрсенов Наурызбай Маратұлы. Мемлекет басшысының шешімі бойынша атом электр станциясын салу жөнінде жалпыұлттық референдум 6 қазанда өтеді. Осы ұсынысты халық қолдап, станция салынған жағдайда ол қалай жұмыс істейді. Бүгін осы тақырып төңірегінде сұхбат жүргізетін боламыз. Студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Сұхбатымызды бірден сауалдан бастап кетсек. Жарайды. Жалпы атом электр станциясы қалай жұмыс істейді? Оның жұмысы қалай жүреді? Осы туралы айтсаңыз бізге. Иә. Жалпы атом электр станциясы кезінде енді 1954 жылдан бастап Обнинск қаласында бірінші атом электр станциясы салынды. Оның жұмыс барысы, яғни ураннан бөлініп шығатын атомы өзі қызу үстіне түседі. Яғни бір-біріне соқтығысып нейрондармен содан бөлінетін жылу суды жылытып, ары қарай тепло электр станциясы секілді суды жылытып генераторға барады. Яғни бұны кішкентай генераторға барады, ол ары қарай электр станция энергия бөліп шығарады. Қысқаша айтқанда осылай. Жалпы енді осы ядролық отын ретінде атом электр станциясы үшін уранды пайдаланамыз. Сол енді елімізде енді уран қоры бай, өте бай, дүние жүзі бойынша бірінші орында тұр. Дегенмен осы ураннан басқа тағы қандай шикізатты қолдануға болады атом электр станциясы үшін? Атом электр станциясы үшін уранның екі түрі бар, 235 және 238-ші пробада уран. Қолданылатын 235-ші уран, 235 тек қана осы уранға арналған атом электр станциясы. Басқа шикізатты айта алмаймын, ондай атом электр станцияда қолданғанын көрген жоқпын. Жалпы тек қана 235-ші жылы уранды қолданғанын көргенмін. Росатом көбінесе Норвегияда біздің мамандарымыз қолданып жүрген уранды. Басқа альтернатива жоқ деп есептеймін. Уран. Жалпы енді осы АЭС үшін жасалатын шикізаттың қалай жасалады, бұл шикізат сол туралы айта аласыз ба бізге? Ураның бөліне қойып тұрғанымыз, иә? Қалай өндіріледі бізде? Бізде, сіз бағана айтып өткендей, біз Қазақстанда уранға өте бай. Қазақстанда ол 10-нан астам уран өндіретін кен орны бар. Яғни уран ол өзі уран бөлініп шыққаннан кейін, алғаннан кейін конверсиядан өтеді, конверсиядан обогащениеден өтеді, одан кейін реконверсия, одан кейін алынатын нәрсе ол ядерное топливо, яғни бағанағы уран 235 бөлініп шығады. Ол бөліну де өте оңай емес, қолымызда тұрған нәрсе былай қарағанда соны неге пайдаланбасқа атом электр станциясына. Осыған дейін сарапшылардың бір кісі айтқан болатын, атом электр станциясына қолданылған уран таблеткасын қайта залалсыздандырып, қайтадан оны қолдануға болады деп. Ол бола ма солай? Иә, әрине, ондай үйтіп жасауға да болады. Яғни, сіз бағана айтқандай таблеткілер дейсіз ғой. Бір спичканың коробкасындай уран қазіргі қолданыстағы тепло электр станциядағы көмір бар ғой. 3000 тон көмірдей көмір өндіретін энергия өндірге болады. Жаңа кішкентай спичка коробкасынан ураннан. Енді оны қайта залалсыздандырып, қайтадан өңдеуге ешқандай кедергі жоқ, мен ойымша. Және болашақта ешқандай отходсыз атом электр станциясын салуға мүмкіндік бар деп ойлаймын. Жалпы енді сол жаңағы бір таблеткінің қызмет ету мерзімі қанша жыл? Бір таблетка демей қой, жаңағы мысалы бір спичкінің коробкасында қой, бір спичкінің коробкасында ураның мерзімі, қолдану мерзімі шамамен 10 жыл. 10 жылдан кейін бұны, яғни ураның қалдықтарын жалпы бөліп, алып, оны салалсыздандырады. Яғни полигонға барып көму керек, оның специально арнайы өзінің несі бар, тәсілдері бар, соны қолданып 1000 жылға сақтайды. 1000 жылда ол, яғни өзінің радиоактивті энергиясын жоғалтады. Иә, жоғалтады. 1000 жылдан кейін қауіпсіз деп айтуға болады. Жалпы енді осы атом электр станциясы бойынша өзге елдердің тәжірибесі туралы, сол жердегі технологиялар туралы не айтасыз? Өзге елдердің технологиялары, біз енді қазір Норвегияда, шатыспасам, жер асты атом электр станциясын
салып жатыр. Омен қоса Россияда ВВР 1200 деген реактивы бойынша қолданылатын атом электр станциялары бар. Әлде қолданып жатыр. Жаңа айтып кеткен Обнинстен қалада мысалы 1954 жылы салынды ғой бұл атом электр станциясы. 48 жыл жұмыс жасап шықты. Ешқандай авариясыз, ешқандай жаңағыдай ақаусыз 48 жыл жұмыс жасап шықты. Негізі 30 жыл деп берілген еді, бірақ артығымен 18 жыл тағы да жұмыс жасап шықты. Енді осы елімізде атом электр станциясы салынса екі реакторлы салу керек деп көп сарапшылардың пікірі осыған келіп жатыр да. Ал осы екі реакторлы атом электр станциясы біздің еліміздегі энергия қажеттілігін қамти ала ма? Энергия қажеттілігін толықтай қамти алады деп айта алмаймын, бірақ та біздің мына шығыс жақтағы, шығыс Қазақстандағы энергия көзі тапшы болып тұр. Сол Қазақстанның жартысын қамти алады деп есептеймін. Осы екі реактор толық жеткілікті болады. Иә, енді сол екі реакторлы дейді, үш реакторлы түрлері де бар екен оның. Кейбір сарапшылар айтады, бір емес, бірнеше атом электр станциясын салу керек дейді елімізге. Сіз қандай пікірдесіз бұл жөнінде? Егер де толықтай Қазақстан Республикасын толықтай қамтимыз дейтін болсақ, яғни ешқандай ТЭЦ-сіз, тек қана атом электр станциясымен қамтитын дейтін болсақ, онда иә, онда көбірек атом электр станциясын салу керек болады. Яғни кем дегенде нешеу салу керек? Кем дегенде, мысалы, облыстарға бөлетін болсақ, облысқа бір атом электр станциясы деп есептейік, мысалы. Сонда толыққанды энергия тапшы болмайды, қамтылады деп ойлаймын осы. Жалпы енді жаңа айтып жатырмыз ғой, осындай осы электр станциялар біреу емес бірнеше салынса, біз толықтай жылу электр станцияларынан бас тарта аламыз. Бас тарта аламыз, әрине толықтай бас тарта аламыз. Ол жылу электр станциялары негізінде мына атом электр станциясына қарағанда зиянырақ адамға. Себебі көмірден бөлінетін жаңағы орысша айтқанда зала, жаңағы нелер бар ғой, отходтар, соның барлығы адам ағзасына өте зиянды. Бана айтып кеттім, бір кішкентай спичкадегі коробкадегі уран, ол 3000 тонна көмірмен тең, мысалы, берілетін энергиясы. Жермен көкте, иә? Одан басқа, мысалы, энергиясы жоқ жерлер болатын болса, жаңағы тоқ көзі жоқ жерлер болатын болса, бұрын естеріңізде болса, майшам қолдандық, жаңа кішкентай нелері шам қолдандық, ішіне керосин құйып, одан бөлінетін улы газ адамның ағзасына, организміне өте зиян. Яғни күніне бір 4 пачка темекі шеккенде болады адам өзіне алатыны. Жалпы енді осы атом электр станциясының жұмыс істеу мерзімі орташа есеппен қанша жыл? Жұмыс істеу мерзімі, яғни шамамен 30 жыл. 30 жыл, немесе одан алса алады, әрине жаңағыдай, оның бір Обнинск деген электростанция секілді 48 жыл, 50 жыл жұмыс жасай алады. Жалпы енді осы атом электр станциясы мен жылу электр станциясының айтарлықтай бір айырмашылығы бар деп айтамыз ғой. Сол айырмашылықтар қандай, бізге айтып бере аласыз ба? Мысалы, атом электр станциясы жалпы жылу электр станциясына ұқсас. Оны атом электр станциясы екі бөліктен тұрады. Бір бөлігі ішінде, яғни уран өзінің атомын бөліп қызу үстінде болады. Екінші жағы, яғни бу ғой, су. Су жаңағы генераторға барып, бу генераторына барып электроэнергиясын өндіреді. Соның бір жағы электроэнергиясын, екінші жағы деген атом электр станциясының теплоэлектростанцияға, жылу электростанцияға өте ұқсас екінші бөлігі. Айырмашылығы, ұқсастығы сол. Енді айырмашылығы жылу электр станциясында бір жерде көмір жағат, бір жерде мұнай қалдықтарын жағат, оның қаншама углекислый газ дейді ғой, бөлініп жатыр, да? Көмір қышқылы газдар бөлініп жатыр. Ал атом электр станциясында бөлінетін бу, яғни суреттерді көп жүрген боларсыздар, ол бу, ол судың буы. Шайник қайнап жатқанда бу шығады ғой, қарапайым сөзбен айтқанда, сол бу қазіргі атом қызып, атом ішінде реактор қызып, судың ішіндегі, су ішінен қыздырғанда қайнайды ғой. Соның шығатын бу, біздің
бөлінетін энергиямыз. Жалпы енді осы елімізде атом электр станциясын салуға үш негізгі себепті айта аласыз ба? Үш негізгі себеп, бірінші, бұл экология жағынан өте тиімді деп есептеймін. Екінші жағынан бұл қалай айтсақ болады. Бірінші экология дейік, екіншісі қаржы жағынан, яғни экономика жағынан, яғни бұны айтқанда кішкентай коробка уранмен үлкен составтағы көмірдің айырмашылығы жермен көктей, оның бірталай экономиясы болады. Төртінші жағынан бұл біздің электр энергиямыз тәуелсіз болады. Яғни өзіміз ешқай жақтан сатып алмай, өзіміз өндіріп пайдалана береміз. Жалпы енді сол экономика мамандарының айтуы бойынша, осы атом электр станциясының өндірген энергияны біз экспорттай алады екенбіз. Сол жөнінде қалай ойлайсыз? Экспортқа береді деп өзім ойым пока әзірше айта алмаймын. Бірақ та алдағы уақытта тағы да атом электр станциясы салынып жатса, мүмкін экспортқа шығарамыз. Жалпы осы атом электр станциясы парниктік газ шығармайтындықтан, яғни жасыл энергия көзіне жатқызамыз деп айтамыз. Дегенмен, кейбір сарапшылардың айтуы бойынша, зиянсыз энергия көзі болмайды. Сіз бұл туралы не айтасыз? Атом электр станциясынан шығатын энергияны жасыл энергетикаға жатқыза аламыз ба? Менің ойымша, әрине, оны жасыл энергетикаға жатқыза аламыз. Енді жаңағыдай орыстар айтады ғой, медальдің екі жағы да болады дейді ғой. Бұдан да отход шығатын жаңағыдай отход шығады, ол бірақ та отход күн сайын шықпайды жаңағыдай. Тәтсіз секілді мұнайды ыстап, оның қалдығын несетіп жатпайды жаңағыдай. Атом электр станциясында 10 жылда бір рет жаңағыдай уранның несі қалдықтарын алып шығады. Оның да өзінің көму тәсілі бар. Яғни жаңағыдай горный местін істейді ғой, таулы аймақтарда арнайы полигон ашып, сонда ғана көмуге болады. Жалпы енді атом электр станциясы дегенде біздің халықтың, азаматтардың көзін, яғни бір үрей пайда болады, яғни бір семей полигонымен шатастырады да. Содан бір айырмашылығын айтып жібересің бізге. Негізі қорқатындай нәрсе емес те. Қорқатындай нәрсе емес. Жалпы атомный реакторды кезінде 30 жылдары басында ғалымдар ойлап тапты, ойлап шығарды. Кезінде сол соғыс мақсатында деп шығарды ғой. Одан кейін 20-ші жылдары мирный атом дейді. Мирный атомға көшті. Бейбіт атом. Бейбіт атомға көшті. Бейбіт атомға көшіп, жаңағы атомнан пайдалы энергия шығару жолдарын қарастырды. Пайдалы қарастырды. Ал қазіргі уақытта атом электр станциясында авария дейді ғой. Біреу Чернобыль дейді, біреу жаңағы Фукусима дейді, немесе Америкада болған сияқты авария деп есептейді. Бұның бәрін жоққа шығару болады. Яғни оның барлығы немесе адами фактордан болуы мүмкін, немесе табиғи фактордан болуы мүмкін. Мысалы Фукусимада бұл жерде табиғи фактор болды. ВВР 1200 деген реакторы бар атом электр станциясы, ол 9 балға дейін шыдайды. Бағанағы жерсілкініс 9 балға дейін шыдайды. Енді атом электр станциясымен, атом электр бомбамен айырмашылығы, енді біз тек қана бейбіт мақсатында пайдаланамыз. Оның барлығын қадағалайтын арнайы орган бар, МАГАТЭ деген. МАГАТЭ деген орган, яғни атом электр станциясы шығаруынан бастап, яғни жаңағы фундаменттен бастап, әбден полностью жұмыс салып, жұмыс жасағанға дейін, және әрі қарай жұмыс істейтін уақыттарын барлығын қадағалап отырады. Келесі сауалымызға көшек. Осы атом электр станциясының қажеттіліктері, яғни артықшылықтары туралы айта кетесіз бе тағы да бір? Яғни артықшылығын, соны айта кетесіз. Артықшылығы, ол бағанағы біз айтып тұрмыз ғой. Қазақстан республикасында қазірден бастап энергия көзінің тапшы екенін көріп отырмыз. Ол бірден бір себебі жаңағы атом электр станциясының өзіміз тәуелсіз энергетика көзін қолдану. Ол үлкен бір себептің бірі деп есептеймін. Одан басқа атом электр станциясының салынуы тағы бір себебі ол жұмыс орнының ұлғаюы.
яғни қазіргі жастар жұмысқа тұруға үлкен бір мүмкіншілік бар деп есептеймін. Мысалы, мен қазіргі атом электр станциясында жұмыс қаламын десем, мен өзім қазір ғана кетіп қалар едім мысалы, иә. Ол күнде мүмкіншілік жастарға, болашаққа, одан басқа өзімізде өндіріліп жатырған уранның пайдалануы, осы атом электр станциясында өзіміз пайдалансақ, ешкімнен сатып алмайық, ол үлкен плюс болар еді. Жалпы енді айтып жатырсыз ғой, маман жағынан жақсы мүмкіндік жастардың жұмыс істеуіне деп. Өзіңіз енді осы салада дәріс беретін техника мамандарының потенциалы қандай? Техника мамандығының потенциалдары өте жоғары. Бізде мысалы қалайық, бұл атом электр станцияларында қазір тестте жұмыс істеп жатқан мамандар жұмыс істей алады. Яғни жаңа айтылды ғой, атом электр станциясының екі бөлігі бар, оның бір бөлігі тепло электр станциясы, жылу электр станциясына ұқсайды деп. Сонда өте жұмыс істеуге өте үлкен мүмкіншілік бар. Мысалға алайық, атом электр станциясында 2000, барлығы 2000 жұмысшы дейтін болсақ, оның 400-і маман болуы мүмкін, қалғандары енді қосалқы жаңағыдай ішінде қызметкерлер болуы мүмкін, телефонистер, басқаша мысалы бухгалтерия саласында, бухгалтерия қаржы саласында жұмыс істейтін қызметкерлер болуы мүмкін, ішінде жаңағыдай операторлар болуы мүмкін, басқа да. Ал нағыз қызметкер саны мысалға алатын болсақ 400-дей қызметкер жеткілікті деп есептеймін. Жаңағыдай энергетика саласындағы. Жалпы енді кейбіреу айтады, атом электр станциясының құрылысы 10-12 жыл болады дейді, ал кейбіреу айтады 6-7 жыл болады дейді. Бұған сіздің пікіріңіз қандай маман ретінде? Бұл маман ретінде пікірім болатын болса, бұл біріншіден салатын компанияға байланысты болады. Енді қандай компания салады, оның келісім шарт мерзімі қанша болады, оны экономикалық тұрғыда тиімділігі қалай болады, оны меніңше бір конкурстан өту керек болар деп есептеймін. Компания қанша жыл салынады, жаңағыдай атом электр станциясын неше жылдың ішінде бітіре алады, ол тез бітіріп тастағанда дұрыс емес, яғни ол қауіпсіз болу керек, иә. Атом электр станциясы қауіпсіз салыну керек бірінші ретте, сондықтан асықпай дұрыстап салыну және барлық ақшасы игерілу тиіс деп есептеймін. Жалпы негізі әлемдік тәжірибеде атом электр станциялары қанша жылда салынып жатыр мысалы? АқШ-та бар, ресейде, оңтүстік Корея, Франция. Бұл жерде де жаңағыдай айтылғандай салынатын мекемеге байланысты. Қандай мекеме салады, соған байланысты. Оның ішінде Росатом болуы мүмкін. Мысалы, Росатом болатын болса, шамамен 10 жылға дейін созылады. Атом электр станциясын салу мерзімі шамамен 10 жылға дейін созылады. Яғни ол Росатом тек қана Россияның өзінде емес, шетел мемлекеттерінде атом электр станциясын салып жүрді. Үлкен тәжірибесі бар. Шамамен алатын болсақ, сол 10 жылды толықтай айтуға болады. 10 жылдың ішінде толықтай салынып бітіріледі деп есептеймін. Яғни 10 жылдың ішінде толықтай қауіпсіз қамтылған атом электр станциясын салуға болады, иә. Енді осы атом электр станциясы салынбай қалған жағдайда Қазақстан қандай проблемалармен бетпе-бет келуі мүмкін? Қазір ол көрінбеуі мүмкін жаңағыдай. Енді біз жаңағы мұнай қалдықтарын жағып жатырмыз, көмір қалдықтарын жағып жатырмыз, оның барлығы шексіз емес, оның бір шегі де бар. Одан басқа шетелден электр қуатын сатып аламыз, ол да үлкен бір мәселе, иә. Оның барлығы жаңағыдай бара-бара қазір білмейді, бара-бара энергия көзінің тапшы болуына алып келеді. Ол бара-бара мен ойлаймын, мүмкін кезіндегі энергия жоқ кезіндегі бір күйге түсіп кетеміз бе екен деген секілді бір қорқыныш пайда болады, иә. Қазір себебі неге десеңіз, біздің ұялы телефонымызда, жаңағы ноутбугымызда, теледидарымызда, барлығы да көлікке дейін, мысалы қалатын болсақ, көліктің өзі де қанша энергия қажет болғанда, иә. Менің ойымша біз сондай кезеңге қайтадан түсіп кететін секілдіміз, өзімнің ойымша. Енді келесі сауалым, неге атом энергетикасы міндетті түрде, мысалы неге сутек емес, неге жел емес? Енді жылу электр станциясын залалын онсыз да білеміз, но неліктен су, табиғи жолмен келетін су энергиясы немесе жел энергиясы емес? Сол туралы айта алыңызшы?
Бізде, мысалы, оларды, мысалы, жағыда айтылғандай, екі жағыда бар. Электростанциясы, күн энергетикасы деп жатырмыз. Мысалы, күн энергетикасын салатын болсақ, оған бір аумақ керек, е? Ол кішкентай бір панель арқылы бір үлкен қуат алатын болса, екен. Жоқ, оған да үлкен көлем керек. Яғни, оны құрылыс салуда үлкен аумақты қамтиды. Одан мысалы, жел энергетикасы бойынша айтатын болсақ, жел энергетикасы де жаңада айтқандай көлем қажет етеді. Үлкен көлем қажет етеді, үлкен орын қажет етеді. Бірлер айтады, мысалы, жел энергетикасы құстарға көп әсер етеді дейді. Жоқ, құстарға ешқандай әсер жоқ, оның қасында самолетті ұшып жатыр, самолеттің қаңғалықтарында құстар ілініп қалып жатыр, өкінішке орай. Бұл жерде бір мәселе, жаңағыдай күн электростанциясын салынған кезде, бұдан да отход бөлінеді. Бұның барлығын желетін жер жоқ. Үлкен жаңағыдай экологиялық катастрофаға соқтырады. Мысалы қалатын болсақ, күнделікті қолданып жүргеніміз теледидардың пульттері бар ғой. Соның батарейкелері, оның негізі бөлек-бөлек қорапқа салып, бөлек жаңа отход ретінде заласыздандыру керек. Күн энергиясын пайдаланғанның өзінде қаншама панель, оның барлығын заласыздандырудың өзі бір мәселе бөлек. Үлкен мәселе ол. Жалпы енді жаңа айтып жатырсыз ғой, күн энергиясын алатын болса, оған уақыт керек, жер керек дейсіз, да, аумақ керек. Ал атом электростанциясының аумағы қанша болады ол? Аумағы, енді бұл сұрақ менімше құрылысшыларға деп ойлаймын, жалпы аумағы қанша болуы мүмкін. Мысалы, біздің ТЭЦ-тің аумағындай, жылу электростанциясының аумағындай болуы мүмкін. Мысалы қалатын болса, сондай көп орында алмайды, сондай сол шама деп есептеймін. Енді осы атом электростанциясының қауіпсіздігі қалай сақталады, жаңа айттық қой, мысалы. Кейбір станциялар, жаңа айтқандай, Чернобыль деген сияқты апат болды. Но бұлай қауіпсіздігі қалай сақтай аламыз біз оны? Қауіпсіздігі жаңа бізде жаңа көздеп отырған атом электростанциясы 3+ деген жаңағы реактор ғой. Үш реакторлы деген реакторлы. Соған көздеп отырмыз. Ол ең қауіпсіз реакторлардың бірі. Ол өзінің қауіпсіздік техникалық шаралары бар ішінен қолданатын. Яғни ішінен бір ақау шығатын болса, мысалы, уран қатты қызып кетсе, оны судыртуға арнайы ішінде құрылғылары болады. Қарапайым сөзбен айтқанда. Ал, мысалы, Чернобыльде немесе басқа жерлерде авария болдық деді ғой. Жаңада көбі, халықтың көбі солдай апат болып кете ма деген кішкендей қорқыныш болады, е? Бұл атом электростанциясында, яғни біз көздеп отырған атом электростанциясында ешқандай қауіп жоқ. Және бұл атом электростанциясында жұмыс жасау қауіпі, мысалы, радиация алу қауіпі, мысалы қалайық, бір жылына бір мәуіз жегендей болады, яғни мәуіз, яғни банан ғой былай айтқанда. Сол алатын радиация сол атом электростанциясында жұмыс жасағандай сонымен тең. Немесе атом электростанциясында жұмыс жасау қауіпі мына самолетпен ұшқанда алатын радиацияның қауіпінен 200 есе аз. Яғни адамның денсаулығына да ешқандай қауіп жоқ. Ешқандай қауіпсіз жоқ. Яғни жаңа айтып отырғаныңыздай 400 қызметкердің оларда денсаулығына қауіптен қорықпастан сол жерде жұмыс жасай алады. Жалпы енді жаңа айтып отырғандай тарихта болған апаттардың көбі маман қателігінен болып жатыр дейді, иә. Жалпы енді біздің елімізде өзіңіз осы салада сабақ беріп жүргеннен кейін білетін шығарсыз, қазіргі біздің студенттеріміздің осы саланы меңгеріп жүрген болашақ технолог мамандардың потенциалдары осындай атом электростанциясында жұмыс жасауға жетеді ме? Әлде олар осы технолог мамандығынан бөлек тағы ядролық физика соны оқуы керек пе? Бұл салада маман болу үшін энергетика, яғни бакалавриаттың толықтай білімі жетеді. Жұмыс жасау. Яғни апатсыз, қауіпсіз жұмыс жасауға ешқандай қосымша білім қажет етпейді. Егер де, мысалы, әрі қарай
оператор болам дейтін болса, немесе бөлім башысы болатын болса, яғни оған қосымша білім қажет етілет әрине. Мысалы, ол да атомның реактормен жұмыс істеу да оңай емес, ол жерде қосымша білім алады. Ядерный физика қосымша оқиды, магистратура оқиды қосымша, бөлім башысы болайым дейтін болса, үлкен маман болам дейтін болса. Жалпы енді осы атом электр станциясы жөнінде әлемдік тәжірибелер қалай, сол туралы бізге толық ақпарат айта аласыз ба? Басқа елдердікімен, мысалы бізде салынатын АЭС-ті салыстырсақ? Бізде салынатын АЭС-пен салыстырсақ, көп дәрежеде, мысалы, Ресей мемлекеті өте жақсы дамып келе жатыр. Яғни, атомына электростанция салғанда да, банағы МАГАТЭ деген бар ғой, МАГАТЭ деген ол банағы атом электростанцияларын салыну кезіне дейін, қолдану кезінде де бақылап жүретін агентство, халықаралық агентство. Бұрынғы Чернобыльда болған, жаңа айтып кеткендей, Америкада болған апаттардың барлығын зерттейді, ол неден болды, ол қалай болды, барлық нәрсесін бәрін зерттеп, одан да жақсысын, жаңағы қауіпсіздік атомды реакторларды шығаруға ықпалын тигізуде. Сол жағында да Ресей мемлекеті де алды келе жатыр. Ресей мемлекеті Норвегияға да салды, жаңағы да Францияға да. Франция елінде де атомды электростанция салуға да үлкен жаңағы не бар, тәжірибесі бар. Оларда үлкен ғалымдар бар, жаңағы зерттеп, неден болды, апат неден болсын барын зерттеп, ең қауіпсіздік реакторлардың бірін қазір қолданып жатыр. Норвегия, Франция, Қытай мемлекеті және Корея мемлекеті. Кореяның атом электростанциясы жөнінде не айтасыз? Кореяның атом электростанциясы жөнінде бұл енді корейстер енді былай айтқанда өздері сондай қауіпсіздік және таза энергетика қолдайды. Бұлар атом электростанция салу кезінде де жаңағыдай МАГАТЭ арқылы барлығын ескере отырып, бүткіл реакторларды ескере отырып, атом электростанциясын салу кезіндегі схемаларын көрсетіп, бірлесіп салды бұларда да. Ешқандай несі жоқ бұларда. Корея мемлекетінде болсын, басқа мемлекетінде болсын, көбіне қолданатын бана ВВР 1200 деген реактор. Ең қауіпсіз реактордың бірі. Ең қауіпсіз уранның жаңағыдай қалай деп өзгерді жасалған түрі деп айталамыз да? Өңделген түрі деп айтуға болады. Бұнда ВВР деген реактордың бірі. Ал Чернобыльдегі онда атомды реактор, бұл екінші поколениедегі атомды реактор. Онда бұл кезде жаңа-жаңа салынып жатқан атомды станциялар ғой. Бұл жерде де кішкене құрылыс салу кезінде де кішкене қателіктер бол деп кейбір ғалымдар айтады, кейбір ғалымдар жоқ, бұл жерде адами фактор да бар деп те айтады. Енді бұл жерде әркім өзінің жаңағы несі бар, иә, өзінің ойы бар бұл жерде. Жалпы енді айтуыңыз бойынша табиғи фактор немесе адами фактор болмаса атом электр станциясының өздігінен апат болуы болмайды да? Бұл мүмкін емес, әрине. Яғни бұл атомның электр станциясының үстіне де мысалы құдай сақтасын самолет қойтын болса да атом электр станциясы орнынан қозғалмайды. Яғни бұл қауіпсіз болып саналады. Бұл жерде 9 балдық жаңағы жер сілкінісі дейміз ғой, сондай болса да ол өз орнында тұра береді. Шыдай алады. Әрине, әрине. Жаңа жер сілкінісі деп айтып жатырсыз ғой табиғи апаттарда. Осы атом, жаңа айтылған осы екі реакторлы атом электр станциясы қанша балдық жер сілкінісіне шыдай алады яғни? 9 балға дейін шыдай алады. 9 балға дейін шыдай алады. 9 балдан жоғары болса, онда сыну мүмкіндігі бар ма? Сыну мүмкін емес, ондай жаңағыдай әлде болып көрген жоқ. Енді тек жаңағыда идея ғой, Жапонияда болған апат қой. Олда 9 балда авария пайда болды, одан да басқа адами фактор да болды ішінде. Яғни авария кезінде дұрыс уақытылы моментте жаңағыдай қауіпсіз ережелерін сақтау керек та бұл жерде. Керекті тетіктерді басу керек дегендей ғой айтылғанда.
Яғни осындай табиғи апат кезінде қауіпсіздік ережелері ретімен сақталса, онда атом электр станциясы ешқандай апат болмайды. Әрине. Аха. Жалпы енді кейбір сарапшылар айтып жатыр, атом электр станциясын бүгін ертең емес, кеше салу керекпіз деп. Мен өзім солай. Сол жайын толығырақ қандай пікіріңіз, соны айта қойса, кешігіп қалдық па біз, яғни атом электр станциясын салуға? Жоқ, әлі кешіккен жоқпыз, әлі де уақытымыз бар. Қазір салсақ, тез жетеміз деп ойлаймын, өзіміздің жаңағы энергетикалық тәуелсіздігімізге тез жетеміз. Бұрын салынған болатын болса, мүмкін қазіргі энергетика көзін сол бір алдағы Тесла деген сияқты машиналарды шығарудың бір несі көшбасшысы біз болатын болар мүмкін деп ойлаймын. Қазір де әлі кеш емес. Қазір енді-енді ғана тапшы болып жатыр энергетика көздері. Біздің жаңағы энергетиканың көздерінің тапшы болу бір себептері ол жаңағы энергетиканың желісінде ескіруі, иә, бұл жерде энергетика саласында ешқандай жаңартылу процесі жүріп жатқан жоқ деген себеп емес. Бұл жерде адами фактор бар, бұл жерде табиғи фактор бар. Оның барлығы ескіреді, оның барлығын тез-тез біртінде ауыстыру да мүмкін емес. Бірақ та оған қарамай біздің энергетиктер өте-өте жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы енді осы 6 қазан өтетін жалпы ұлттық референдумның нәтижесі қалай болады деп ойлайсыз өзіңіз еліміздің азаматы ретінде? Мен өзім, енді өзім ойымды айтатын болсам, халық оң шешім қабылдайды деп есептеймін. Яғни жаңағыдай қазіргідей насихат, жаңағыдай халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатса, ол өте керемет. Ол газет, журналдан, теледидардан, интернеттен, интернет желісінен. Атомный электр станция дегеніміз не, оның қандай жақсы жақтары бар, қандай жаңағыдай минустары бар деген секілді, оның бізге қандай пайдасы бар біздің мемлекетке, біздің елге, біздің болашаққа. Менің ойымша осының барлығын оқып, біліп, көріп, немесе қосымша интернет желісінен оқып, біздің халқымыз оң шешім береді деген сенімдемін. Жалпы енді соңғы сауалыма келсек, осы атом электр станциясы мен жылу электр станциясын бірге алып жүруге болады ма? Бірге алып жүруге болады. Мұнда ешқандай бір-біріне әсер етпейді. Атом электр станциясы айтылғандай өзінен бу шығарады. Қалдықтар жаңағыдай көрсетілгендер, тепло электр станциясы, жылу электр станциясы көмірқышқыл газдарын шығарады. Ол да біз әлі де қолданып келе жатырмыз. Бірге алып та жүруге болады. Бірақ та жаңағыда айтылғандай біздің көмір қорымыз ондай көп емес. Біздің мұнай қоры да ондай шексіз емес. Бір күндердің бір күнінде бір азаяды. Ал енді уран қоры осы атом электр станциясына жеткілікті дейсіз ғой да? Қанша жыл қолдансақ та? Біріншіден ол жаңағыдай көлем бойынша. Көлем бойынша уранның қолдануы өте кішкентай. Аз-аздан қолданса, ұзақ мерзімге жетеді. Енді маман ретінде айталасыз ба, бір ойыңызды, қанша мерзімге жету мүмкін бізде уранның қоры атом электр станциясына? Бір уранның қорым, яғни елдегі уранның қоры? Елдегі уранның қоры қанша жыл? 200 жыл, 300 жылға жеткізу мүмкін, мысалы. Дипті одан асуды мүмкін? Одан асуды мүмкін. Шамамен егер де жаңағы бірінші, ненен салыстыру керек? Бірінші уранның өңделуін қарау керек. Қанша жылда, қанша грамм, қанша килограмм, қанша тонна өңделеді уранның. Содан кейін бар, оның бір шешімін, яғни бір есебін шамамен шығаруға болады. Жалпы, енді өзіңіз дауыс беруге барасыз қойды, алтыншы қазан референдумға. Ойыңыз қалай болады? Ойым, әрине, мен атом электр станциясын салуына еш қарсылығым жоқ. Мен атом электр станциясын салуына дауыс берем. Дауыс берем. Әрине. Енді осы айтып жатырмыз ғой, қазір көп көңіл бөліп жатыр атом электр станциясына. Ақпараттандыруға. Яғни сіздерде өздеріңіз, студенттеріңіз арасында осындай пікірлер айтасыздар ма, яғни олардың пайдасы жөнінде? Әрине, әрине. Атом электр станциясы жөнінде жалпы жасыл энергетика көзі ретінде біз мұғалімдер,
оқытушылар әр сабақ сайын қандай жаңартылмалы энергетика көздері бар екенін талқылайды. Оның ішінде атом энергетикасы бар, оның ішінде күн энергетикасы бар, оның ішінде жел энергетикасы бар, барлығын талқылап, жаңағы бес сөз жүргізеді, онымен қоса бір-бірімен дебат өткізіледі. Өте-өте қызықты, сондай әрине, өте тақырып өте қызықты, студенттер білмейтін нәрсені сол жерден біліп жатады, мысалы білмейтін кемшіліктер, білмейтін артықшылықтары болса, сол жерден бірін талқылап, есептеп, біз неге бұрыннан салмадық, неге бұрыннан жасалмадық бол деген секілді көп сұрақтар қозғалады, студенттер өте қызықты оған. Әлінгі үшін қазірде көп незілеу жүріп отыр ғой Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауынан кейін. Жауабыңызға үлкен рахмет, бізге уақыт бөліп келгеніңізге. Құрметті телекөрермен, бізге берілген уақыт өз бәресіне жетті. Бүгін бізде студия қонағы Сәрсенбаев Наурызбай Маратұлы, техника ғылымдарының магистрі. Сіздермен бірге болған мен Лаура Кесметова. Әр дүйсенбі 18:20-да әлеумет бағдарламасында жүздескенше.